Сәлем көп, қырталас тудыратын әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі. Гаку топтен назарларыңда. 91-ның кәмбегіне мәз болып жүрген Иглздар экранға қарай жақындайтыс. Біз бастаймыз. Алдымен үміткерлерге тоқталсақ, біріншісі Динара Султан. Әнші кезекті туынсын оралмайды ол әніне түсірді. Ән кәдімгідей жүректе тесіп жіберді. Жаным қайдасың, оралш деген кеп тұрады. Сен де сол адамның жаныңа тезірек оралған қаласаң, лайк бас. Екінші үміткер Құттайзаным Кәмшат Жылдыбаева ғой. Әнші Падишатты бейнебаянын түсірді. Бейнеклипті көріп отырып, өзімді бір Падишадай сезіндім. Мынадай жарым болса, менен бақытты адам болмас еді. Сол үшін менің атымнан бір лайк. Достым, дауыс беруге асығып тұрған сияқтысың. Есіне күтесің. Қане, іске көш. Болғаны осы екі ағы үміткер. Болды, болды, айтайын деп жатырым. Әрине үшінші сол Иглздардың ханзадалары. 91. Жігіттер бір аптадан соң шеруімізге қайта оралды. Титаник фильмдегі Роуз секілді Иглздар соңғы демімен «Кәмбәк» деп еді. Бестік қайтып келді ғой. Ендеше Ерболаттың балапандарына лайк басыңдар. Айтпақшы сайтта айтайын ба? Бірақ онсызда жатта болған шығарсыңдар. Сонда да айтайын. Гәккөмектекезет. Ондыққа да келіп жеттік шерімізді ашудың ұнататын қап-қара бала Нұржан Керменбаев. Айтпақшы, дәл осы бейнебаянынан кейін әнші өзінің би мектебін ашпақ. Онда саузақ пен шынтақ қозғалту элементтерін үйретеді. Егер қатсам десеңдер, есік ашық. Бірақ тек лайк басқандарға ғана тегін. Сондықтан дауыс беріңдер. Пәлінседен бір шыққан Қайраттың Дегіф 9-ші орында. Әншінің көптен бері көрінбей жүруінің бірден бір себебі кастингтің ұзаққа созылуы. Өйткені бойына сай келетін актрисаның табу оңай болмаған секілді. Бірақ ұзақ ізденіс зая кетпеді. Себебі ару әп-әдемі. Асан үшін бүгін мұң төгін. Өйткені әнші 25-ші аптаға тарынан шеруімізде болды. Енді тұрақты демалысына аттандырамыз. Рейстер, естеріңде сақтаңдар. Сүйікті әншілерің шеруімізде 8-ші орнымен тәмәмдады. Сондықтан «Даппай брон» деп қалыңдар. Сен барда мен де бармын жанам сәнде. Сен барда сезім әнін салам сербей. Жоғалтсам қайдан бақыт табам сен. Жан жоқ саған ғашық мендей.
кетер сезім тасып көлде. Жұмылатсам қайдан табам бақыт сендей, бақыт сендей. Жұрды ғана мектеп атты әніне бейнебаян түсірген бэйн тобы Блаптада қайта жоғарылап, 7-ші орынға көтерілді. Айтпақшы, үштік үйлерінде отырып бір-біріне қоқысты тік-тік-тік, әйтпесе денеге басламын шоқ-шоқ-шоқ дейді екен. Сондықтан бөлмелері айнадай таптыза. Алтыншы орында мағын тағыда деп лайк сұраған алайым. Айтпақшы, неге сезімім шыңайы дейсің? Оның қолданатын жер емес қой, ал өз жайында айтпай-ақ қойын. Сондықтан кішкене осы әріптерге көңіл бөлсең, өйткені құлағым ауырып кетті. Кешір шалайым. Баян Есентаеваның қыздары кеші бүгін шеруіміздің бел ортасына жайғасты. Арулар қалайған алтын емес деп жатыр. Оған не дейтіндеріңді келер аптада көре жатармыз. Айтпақшы, айтарларың болса gaku.kz сайтына кіріп, лайк арқылы білдірсеңдер болады. Содан ақ түсінікті болады. Жорында Жанар Дұғалова. Айтпақшы, тәуекелді Жанар не үшін сүйгенін түсіндім. Өйткені қабырғаны ұрамын деп қолын ауыртып алды. Сондықтан көңіліне жұбаныш болсын деген ғой. Эх, мұндай рөл үшін көбісі жерді де қопарып тастайтын секілді. Айри, қинай берме жарайды. Байғыз қиналып тізесін бүлдірді. Одан да жұбатып үшінші орында екендеріңді айт. Мәз болып қалсын, Қытайда жүрегі тоңып жүрген болар. Одан да ел көре алмай ма? Қинама мені, қинама. Сақтал Лақонарваның кішкентай ғана сарбаз жектері Рензо. Жорда топ кезекті бейнебаян жарқа шығарды. Онда жігіттер бидің түбін теріс айналдырып түсіріп тастады. Тіпті томпақтарға дейін күшті билейді. Сен де сөйтіп қозғала алсаң, лайк бас, сөйтте ырғаққа ілес. We'll be right back.
жігіттердің өздігін айтпас бұрын өткенге көз жүгіртейік. Оныш орында биші Нұржан. Псих бәлінседен шыққан қайрат 9-да. Сегізде шеруімізбен қоштасқан Асан. Сен барда мен де бармын жанам сәрімдей. Сен барда сезімімін салам сәрбей. Бұттыйғандар Аой, топ-томпақтар бейін 7-ші. Топ-томпақ көркемін мекесі, еркенің жолық ба, қайғы мұнға. 6-да супер әнші Алайым. Шеруіміздің бел ортасында Баянның қыздары Кешу. Жүректерді жаулаған жанар 4-ші. Үште тізесі бүлінген Арай мен Айри. Қинама мені қинама, жедемі енді болды. Алуаның бұзықтары Рензо күмісте. Бұл аптада алтын тақтың иесі 91. Ой, кешіріңдер, құсақ кетті. Black Dial деген мой, жігіттердің басты қарсыластары бір аптаға кете қойып еді, орындарына жайғасып алды. Не дейміз, құттықтаймыз. Ұзағынан отырыңдар, ай бірақ қайдам. Аптада әншілер осылайша жайғасыта келер апта қалай өзгеретіні белгісіз. Ал егер бүгінгі шешімен келіспесең, кәдімгідей бұлданып, тіпті шылағың келсе, онда оны өзгерді. Ол үшін Гакүндікте кезет сайтына кіріп, қазірден дауыс бер. Көп пікірталас тудыратын, әлем назарын өзіне қарататын Қазақстан эстрада жұлдыздарының үздік шеруі Гаку топ 10 осымен тәмам. Көріскенше.